Ой биеке, Алакөз деген кедей адам екен. Байдың жылқышысы көрінеді. Үйі қайсысы? Анау шетте тұрған қараша үй. Жүр, мені ертіп барғын дейді. Шапқыншы ертіп барды. Алакөздің үйі қара жамау, тесік-тесік, ішінен қараса сырты көрінетін қараша үй. Алакөз қайда? Анау құдық басында мал суғарып жүр. Шақырып кел. Орта жастағы әйел шапқыншыға шидің ішінен бір тостаған айран ұсынды. Шөлдеп келген адам айранды тұшына жұтып, басын көтере бергенде үйге ұзын бойлы 35-40-тың ар жақ бер жағындағы жігіт ағасы кіріп келді. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Е, Алакөз деген сіз боласыз ба? Мен боламын. Сен болсаң ауылыңа мейман келді. Төле биді білесіз бе? Ойбай, білмегенде ше, оныңыз не дегеніңіз? Төкеңді кім білмейді? Ол кісіні бүкіл қазақ түгілі, өзбек, қырғыз, қарақалпақ, түркмен түгел біледі емес пе? Ал енді сол Төкең мына түркмен жақтан келе жатыр еді. Бүгін сенің үйіңе қонақ болады. Қонақты қарсы алуға жағдайың бар ма, батыр? Ойбай, бар жағдайым. Ол кісіні Құдай айдап біздікіне келсе, одан артық бақыт бар ма? Байларға бармай біздікіне келгеніне мың мәрте шүкіршілік етеміз. Ал қатын, қамдан, байдан бір мал сұрап келейін. Шапқыншы қайта шауып кетті. Алакөз де атына мінді. Келін сәлем беріп, Төле биді серіктерімен үйіне әкеп түсіреді. Алаша киіз жетпеген жерге қамыс төседі. Үй кісіге толды. Жалғыз сиырының айранына суды қосып жіберіп, шалап жасап, бір-бір тостағаннан сусын ұсынды. Біреулерді жүгіртіп, байлардың үйінен самауыр қарызға нан алдырды. Ауыл хабарланып жиналып қалды. Ой, Алакөздің үйіне Төле би келіп түсті. Қасында бір топ жолдасы бар деген хабар байға да жетті. Домаланып ол да келді. Келіп, о, Төке деп сәлем беріп шұрылдасып жатыр. Төке, біздің үйге неге түспедіңіз? Мынау балаңызды ұялтқаныңыз қалай? Сонда Төле, халқым үшін мен Төле би болып тұрып, байға ғана, барға ғана түсіп, кедейлерді есіме алмасам, онда әділет бола ма? Байға жақ боп кедейдің ақысын жібермесем, онда жұрт әділетті деп айтар ма еді? Мейірімім түсіп, мына Алакөздің үйіне қонақ болғым келді. Ал енді бәрің бірдей ағайынсыңдар. Құрметтерің болса, істей беріңдер. Лездің ішінде-ақ киіз де келіп қалды. Текемет те, жастық та келіп қалды. Алакөздің үйінде жоқ болғанымен елде бар. Мал сойылып, ауыл адамдарының бір сыпырасы жиналып, әңгіме тыңдап, Төкеңмен бірге отырды. Бір кезде Төле би сыртта жүрген Алакөзді шақырып алды. Алакөзім, балаң бар ма? Қанша балаң бар? О, би аға, менің балам емес, Құдайдың баласы деп айтайын. Бір қыз балам бар. Осы үйде жүрген келіннен бе? Иә, осы келініңізден. Жақсы екен. Келін қай елдің баласы еді? О, би аға, келініңіз мынау Қожа атамның тұқымы еді. Тектұрмас деген әулиенің әулетінен. Жақсы екен. Жарайды келінім. Балам, әлгі қызыңды Данагүлді шақырып кел. Үлкен кісілердің әңгімесін естіп отырсын. Бала ғой. Данагүл көрші ауылда қыздармен отыр еді. Әкең шақырып жатыр деп бір келіншек барып шақырып келді. Атаңменен амандас деді оған шешесі, ақыл айтып. Ол кісілерді мен көргенмін, бағана күндіз сәлем бергенмін. Мені таниды деді Данагүл. Бір кезде тамақ пісті. Төле бидің алдына бата сұрап бас келді. Әлгі Данагүл баламды шақыршы. Табаққа бата беріп болғаннан кейін жерде Төле би басты қасқалап пышақпен кесті де бір ұртын өзі аузына салды. Бір құлағымен таңдайын алып, қарағым Данагүл, келші өз қолымнан ұсынайын. Құлақ бергенім екімнің бірі бол. Таңдай бергенім айттырмай біліп, құпия жұмбақ сырымды шешіп өсиетімді жұртқа жайып жүретін балам бол, міне деп ұсынды. Данагүл еңкейіп қолына алып, рахмет ата, айтқаныңыз қабыл болсын деді, басын иіп. Жолаушылар қонақ болып жатты. Таң атты. Шай ішіп отырғанда жұртқа Төле би, оу жігіттер, мына Алакөз мырза мен Құда болғым келіп отыр. Данагүл балама мейірімім түсті. Бұйрық болса бала етіп алсам деп отырмын. Мен де кедей адаммын, Алакөз де кедей адам. Қоралап айдап беретін малым жоқ, сондықтан мұныкі менікі, менікі мұныкі. Екеумізге екі бала ортақ, ниетім қалыс. Қабыл көрсең, Алакөз қарағым, тапқанымыз екі баланыкі дейді. Алакөз әйелі екеуі орнынан ұшып түрегеліп, жылап қоя берді. Би аға, бүйтіп дүниеге келіп, бізге бала бітіп, ол баламызға сіз секілді адамның мейірі түсіп, үйімізге келіп, құда болады, қызырға ие боламыз деген жоқ едік, би аға. Өле өлгенше баламыз сіздікі. Ерлі байлы екеуміздің мал жанымыз да осы баланың жолында. Сіздің бізді елегеніңізге, осынша мейірбаншылық пен бізге мейіріңіздің түскеніне ризамыз. Рас па өтірік пе деп келініңіз екеуміз қуаныштан жарылып кете жаздап тұрмыз. Ал ендеше олай болса, мінекей, бабам Бәйдібектің батасы болсын. Әумин, қолыңды жай. Ақылды, абыройлы, мейірлі, рахымды, кішіпейіл, киелі, айтқаны әділ, тілегі қабыл, өмір жасы ұзақ, халқына қадірлі, жұртына сүйкімді, әке шеше туысқанына жағымды, арты үбірлі шүбірлі, алды қоқырлы нәсіпті болсын. Аллаху акбар деп бата береді. Арада ай өтпей Төле би Данагүлді ауылына келін етіп түсірді. Келіні өзінің ойынан шығып күткеніндегідей болды. Балам Данагүлім, өзімнің ұлым қандай болса, сондай болып жүре бер. Атаға көрінбей қашып кетуді қой. Ол ескірген әдет. Мен болсам халық үшін жүрген адаммын. Көбінесе түзде жүремін. Үйдің, ауыл абанның бәрінің ақылшысы өзің бол. Шырағым, шаруаны да өзің басқар. Тізгін шылбырды қолыңа ал деп келінін баласындай көріп, титтей нәрсе болса ақылдасып отыратын болды. Бір жақтан жолаушылап келсе, үлкен кісідей келініне көрген білгенін айтып, сұрақ қоя сынап, ауылдағы шаруаның жайын әңгімелетіп, үнсіз тыңдап отырады екен. Көп ұзамай-ақ келін ел аузына ілікті. О, Төкең тегін кісі емес қой, келінді тауып алды. Шүкірлік, келіні ауыл аймақ туғанға түгел ақыл беруге жарайды десті жұрт. Төкең сыртта алты алашқа билік айтса, қара домалақ келіні ауылдағы ағайын туғанға билік етті.